Түркістан облысы Кентау қаласында көп қабатты 100 тұрғын үйді жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұған дейін 2019 жылы 44 көп қабатты тұрғын үй күрделі жөндеуден өткен болатын. Жалпы Кентау қаласында 368 көп қабатты тұрғын үй бар. Кезең-кезеңімен осы баспаналарды күрделі жөндеуден өткізу жоспарланған. 2020 жылға облыстық бюджеттен 32 көп қабатты тұрғын үйге тиісті қаржы қаралып, жөндеу жұмыстары атқарылды. Бүгінгі таңда қалған 100 көп қабатты тұрғын үйге республикалық бюджеттен қаржы қаралып, жұмыстар басталып кеткен. Үйлер жыл соңына дейін толық жаңғыртылады. Жалпы Кентау қаласы бойынша 358 көпқабатты тұрғын үй бар. Оның ішінде 79 тұрғын үй, көпқабатты тұрғын үй 2014-2019 жылдар аралығында күрделі жөндеу жұмыстарынан өткізілген. Жалпы 2020-2021 жылдарға қарай 132 тұрғын үй жөндеуден жүргізіліп жатыр. Ол жасалып жатқан жұмыстар, мысалы үйдің қасбеті және ішкі жөндеу жұмыстары, кіреберістеріне есік және терезелер ауыстырылып жатыр кіреберістерінің, және инженерлік жүйелер, су, канализация және шатырындағы отопление. Мердігер компанияның 5 жыл кепілдеме мерзімі қарастырылған. 5 жыл ішінде жаңаға кеткен кемістіктер бойынша қайтадан жөндеу жұмыстарын жүргізеді. 50-ге тарта мердігер. Кентауда көпқабатты үйлердің аулаларын толықтай жөндеуден өткізу де қолға алынды. Аулаларға аяқ жолдар салынып, ішкі жолдар асфальттанды. Заманауи қоқыс алаңы қойылып, соңғы үлгідегі балалар ойын алаңшалары орнатыла бастады. Бүгінде Кентаудағы Абай, Қонаев, Сейфуллин, Яссауи көшелерінің бойындағы бірқатар үйлердің аулаларына ойын алаңшалары салынып, жол төселген. Өзге көшелердегі аулалар да назардан тыс қалмай. Бұл жұмыстар 2022 жылдың соңына дейін жалғасын таппақ. Біз мынау Кентау қаласында Абай даңғылы 5-ші үйдің күрделі сапалы өтуіне біріншіден басшылықтарға алғысын білдіремін. Екіншіден бұл сапалы өтуіне мынау тұрғындардың ауызбіршілігінің арқасы өте мынау жұмысшыларға өз септігін тигізіп, бұл жерде көп кедергі жасайтын свет болмай жатады, немесе су жағы, тағы басқа көп ынтымақ бірлігі тұрғындардың сол көңілінен тауып өте мынау істеліп жатқан жұмысшыларға тек қана алғысын білдіруде өте көңілімізден шығады. Мынау Кентау бойынша бірінші болып жасалып жатыр деп қараймын. Енді Кентауда көптеген көпқабатты үйлер бар, соның ішінде міне бірінші осындай әдемі болып жасалып жатыр. Мынау фундаменттерінің барлығы таудың тасымен лактеліп, мынау үстері арнайы қапталып, бір жағынан терміз болады қыста, жылы жазды күні салқын болады үй. Енді қанша жылда күрделі жөндеу көрмеген дом ақыры жасалғаннан кейін бір жаңарып қалады. Басшылықтарға рахмет айтам, құрылыс Кентаудың басшылықтарына, технозорлар келеді, барлығы әрбір заттың сапалы өзінің құжаттама ретінде мынау сай құжатқа сай орындалуына қадағаланып жұмыс істеліп жатыр. Басшылықтардың барлығына рахметімізді айтамыз.